1925 жылдың жазы. Франция астанасы Париж. Бүкіл әлемді көрме ашылған тұс. Бұл шараға Ұлыбритания, Австрия, Италия сияқты еуропалық мемлекеттермен қатар 20-шы ғасырдың басында пайда болған КСРО да қатысты. Париж көшесінде қыз-қыз қайнаған қала тіршілігіне тосырқай қарап, Эйфель мұнарасының сәулетіне тамсанып бір қазақ жүрді. Ол өзіміздің жез таңдай әншіміз Әмре Қашаубайұлы еді. Ол кеңес делегациясының құрамындағы өзбек бишісі Тамара ханым, әнші Мухиддин Кари Якубов, Әзербайжан әншісі Шавкет Мамедова, башқұрттың қурайшысы Жұмабай Есенбаевтармен концерт қойды. Өң мен түстің арасында өткендей бір ғажап сәт еді ол. Әмре күй келіп тұрған домбырасын қағып-қағып жіберіп, ағаш аяқты шырқай жөнелді. Қайнекей Жармағанбет өзінің повесінде Парижден айтқанда дейді, ана люстра болады ғой жоғары, солар біріне бірі солқылдап кетіпті дейді. Менің лағат ұстазым Жүсіпбек Елібек айтатын, әміре шырқап тұрып шырқау биікке көтеріп әуеледіп, созбай шіркін шегіне жетті ау деген кезде құлақтың түбі мен иықтың ішінде дейін мына көмпиіп көтеріліп кететін дейді екі жағы. Сонда дауысының қалтасы бар, әр жағында тағы да сондай үн жататын дейді. Әміренің әнін тыңдаған әйгілі жазушы, музыка сыншысы Ромен Ролан, мен шығыста әншісін бұлбұл құсқа неге теңейтінін енді түсіндім десе, француз жазушысы Анри Барбюс, мен әміредей әншіні сирек кездестірдім деп ағынан жарылды. Қазақ әншісі Әміре Қашаубайұлы нәзік үнді ұлттық музыка аспабы домбырамен өзі сүйемелдеп, өз елінің жан тербетерлік әнін орындады. Бұл Париж апталығы газетінде жарияланған пікір. Әр өнер адамның осындай бір жұлдызы жанатын күні болады. Әміренің таза әншілік өмірінің жұлдызы тап осы күні жанды. Ол Париждегі өнер сайысынан екінші орын алып, күміс медаль иемденді. Әміре Қашаубайұлы халықтық ән өнерімізге бөтен жұрттарды тәнті қылған тұңғыш қазақ. Әміре Қашаубайұлы Парижден кейін туған жері Семей губерниясының Дегелең болысына қарасты Атан ауылына қайтады. Әміре Парижден келді деген хабар бүкіл елге тез тарайды. Шыңғыс өңірі мен Абралы маңының әнқұмар халқы жиналып, әншінің құрметіне бас қосу ұйымдастырады. Сонда Әміре өзімнің туған Сахарамдай Парижде ән сала алмадым депті де, жалғыз арша әніне басыпты. ...1888 жыл Әміре Қашаубайұлының дүниеге келген жылы ғой. Көршілер айтады дейді, мынау Шаштакөде тұратын Қашаубайдың жолдасы босанып ұл тапты деп бүкіл ауыл аймаққа таратқан ғой. Шаштакөде отырғанымыздың өзі бір кішкентай жұпыны ғана ағаштан көтерді салған үй болған. Қашаубай өте кедей адам болған. Әміре жастайынан кісі есігінде жалшылықта болады. Сөйте жүріп, қаршадайынан ән айтуға әуестенеді. 20-шы ғасырдың басы, Ертістің жағасындағы Семей қаласы. Қашаубай әулеті Әміренің 12 жас шамасында күнкөріс қамымен Семейге көшіп келеді. Бұл кезде қаладағы дәулет иелерінің көпшілігі көпестер тін. Әміре саудагер Исабектің атқосшысы және көңіл көтерер гармоншы әнші болды. Семей үлкен бір мәдени орталыққа айналған. Кәдімгі өнердің ясы сияқты. Сондықтан бай қазақ байларының керемет бірнеше киіз үйлерді құрып, әр үйде әдемі әндер отырып ән шырқайтын еді. Сонда кейбір үйлер кәдімгі Әміре ән салатын үйлер деген сияқты. Әншінің бүкіл қазаққа танымал болуына Қоянды жәрменкесі де ықпал етті. 1848 жылы Варнава Ботов ұйымдастырған бұл жәрменке тек сауда саттық орны ғана емес, халық өнерін насихаттаудың да орталығы болды. Онда сол кездегі қазақтың ұлы әншілерінің
bas kosu. Қажы мұқам Майра бастатқан Қалибек Қуанышбаев, Жәрубай, Жүндомар сияқты дала сайқымазақтарының ойын сауғын тамашылауы әміренің сол бір ұлы шоғырдың әуенін бойына сіңіруіне мүмкіндік берді. 1917 жылы Алашорда үкіметі құрылды. Алаш астанасы Семей шахары болды. Бұл кезде әміре қалада қасапшы боп жұмыс істеп жүрді. 1920 жылы кеңес үкіметі Алашорданы құлатты. Осы жылдың күзінде Семейде Ес аймақ деген қазақ жастарының тұңғыш ағарту қоғамы құрылды. Сонда мысалы үшін Жұмат Жаниндер, тіпті анау гимназияда оқып жүрген Мұхтар Әуезов пен Әлкей Марғұландар, сол жердегі көптеген жастар сонда жиналып, кәдімгідей халыққа үгіт насихат жұмыстарын жүргізген. Әміре сонда Жұмат Жаниннің шақыруымен әміре сол Ес аймаққа келіп өнерін көрсетеді ғой. Алаштардың аса бір алдына ұстаған өнер айнасы ол әміре Қашабаев. Жүсіпбек Аймауытовтың әнші деген әңгімесінің бас кейіпкері аты әнші дейді, аты жоқ. Ол түгел сол күйі көшіріп алып жазылған нәрсе әміре Қашабаев. 1922 жылы Ресейдегі азамат соғысы большевиктер үкіметінің жеңісімен аяқталды. Соның әсерінен 1923 жылы Ес аймақ ұйымы өз жұмысын тоқтатты. 1925 жылы Орынборда әміре белгілі музыка танушы Александр Затаевичпен танысады. Әншінің құдіретті дауысына ғашық болған ол, әміре Қашаубайдың көркем, күшті, нық дауысы бар, демі кең, қорлы, үлкен деп жазды. Ол әміренің орындауындағы 11 әнді нотаға түсіріп, 7 әнін фонографқа жазып алды. 1924 жылы Ленин қайтыс болғаннан кейін Кеңес одағында билік үшін талас тартыс басталды. Бұл күресте Сталин жеңіске жетті. Ол 1925 жылы Қырғыз өлкелік комитетінің бюро мүшелеріне жолдаған хатында бұл шайқас толығымен коммунистердің пайдасына шешілуі қажет. Олай болмаған жағдайда Қырғызстанда шоқайшылардың жеңіске жетуі әбден мүмкін деп жазды. Бұл кезде Францияда тұрып жатқан Мұстафа Шоқай КСРО-дағы саясатты аяусыз сынға алып жүргенді. 1925 жылы ол Парижде өтіп жатқан бүкіл әлемдік көрмеге бір қазақтың келгенін естиді. Жат жерде жүрегін еліне деген сағыныш меңдеген Мұстафа жерлесімен кездесуге асығады. Әмірін жанына келіп бір кісі қазақ кісі иығынан ұстайды дейді. Сөйтсе ол адамы Мұстафа Шоқай екен. Сонымен екеуі шүйіркелесіп, әңгімелесіп, сол Францияда концерттің кезінде Мұстафа жанынан қалмай әмірен бірге жүрген. Рамин Ралы мен әмірен арасында сөзді аударып бергенде сол Мұстафа Шоқай, мысалы үшін Анри Барбес пен сол сияқты көп жерде тілшілік жұмыстар істеп, сол жанында жүрген ғой. Сосын магазинге апарып керемет бір жақсы костюм шалбар алып беріпті. Бір күні бүкіл делегацияны Мұстафа Шоқай қонаққа шақырыпты. Ресторанға бүкіл делегацияны. Соны аналарға ескертіп қойған болу керек, бірі бармай қойған ғой ресторанға. Соны әмірі өзі жалғыз барды. Әмірі сол кезде сезінген болу керек, іштеңе тамақ та іштеңе де ішпей, содан үйіне шығарып салды. Соны жаңа тыңшылар жеткізген ғой, мына қазақтың ОГПУ-ға болсын Алматыдағы. Франциядан үлкен жүлдемен оралған әмірі Қызылордаға шақырылады. Ол Парижге бармас бұрын қазақ елінің астанасы Орынбордан Ақмешітке көшірілген болатын. Сонда әнші Қызылордада өткен автономиялық қазақ кеңестік социалистік республикасы кеңестерінің 5-ші съезіне делегат болып барғанды. Ал бұл жолы ол тұңғыш қазақ драма театрының нөмір 1-ші актері болып қабылданды. Мен алғаш рет әмірені 1925 жылы қазақ театры ашылғанда көрдім. Әмірі алғаш рет Еңлік Кебектегі жапал рөлін ойнады. Онда ол көп көбелеп әнін салатын еді. Спектакль біткен соң жұрт сұрап отырып оған ән салғызатын. Әмірі кей әндерді өзі өңдеп, жанынан жаңаша әуен үн қосып,
түрлендіріп жібергенде сүйсіне тыңдаушы едім. Алайда ол кезде атақ таңға аспандап тұрған әншінің ауыр азапты бастан кешіріп жүргенін ешкім білмеді. Оқыпудың адамдары келіп, әмірін алып кетеді екен. Алып кетеді, түні бойы ана подвалға барып, сұрақ сұрайды, тергеу жаңағы адамдар. Сен Мұстапа Шоқайдың жанында болдың, е болдың. Ол саған не деді, айтқан шыныңды, әйтпесе жаман боласың деген сияқты сөздерді айтып, онымен қоймай көк ала қойдай қып соғады екен. Сабай дәмірені, кәдімгі дәмірені сабаған ғой. 1927-28 жылдардағы және 1930 жылдар арасындағы Алашорда қайраткерлерінің үстінен жүргізілген тергеу істерінде ең соңғы сұрақтың бірі Әміре Қашаубаевты білесіз бе? Әміре Қашаубаевтың Алаш ордаға қатысы қандай? Әміре Қашаубаев шетелде Мұстапа Шоқайыпқа жолығып па? Сол жылдардан бастап Әміре Қашаубаевтың үстінен жасырын тыңшы қойылады. 1926 жылы әншіні Англияда өнер көрсетуге шақырады. Бірақ кеңес тыңшыларының қинауынан әбден зәрезап болған Әміре одан бас тартады. Ал 1927 жылдың жазында Әмірені Германияға шақырады. Барым дегенге болмай оған басшыларын барасың, сенің басқа әнші жоқ деп жіберген. Сонда да ана Францияда жүргенде, Германияға барған 27, сонда жүргенде де бұның артына тыңшы қосып жіберген. 1928 жылы Қазақ драма театры Алматыға гастрольге келді. Театр сол жолғы сапарда Алматыда бір жолата қалды. Алматы автономиялы Қазақ кеңестік социалистік республикасының астанасы болып жарияланды. Қазақ драма театры кезекті маусымын осында бастады. 30-шы жылдары Қазақстанда ұжымдастыру саясаты жүріп жатты. Қазақ бар малынан айырылып қырыла бастағанды. Ал Алашорда қайраткерлері шетінен қамауға алынды. Сұрқылтай заманның салқыны Әміреге де тимей қоймады. НКВД жендеттерінің тергеуімен тепкісінен көз ашпай жүрген Әміре қызметінен шеттетіле бастады. Бұл кезде ол музыка студиясына ауысқан болатын. Беков деген директор болыпты. Сол кісінің бұйрығында театрдан шығарылсын Исан мен Әміре. Қайтадан алынсын, қайтадан шығар, сондай күйде жүрген ғой. Музыка театрын ұйымдастыру ісіне халық ағарту комиссары Темірбек Жүргенов басшылық етті. Оның негізгі құрамында Әміре, Күләш, Қанабек, Елубай, Құрманбек, Қалибек, Манарбек, Шара болды. Брусиловскийдің Қыз Жібек операсы 7-ші қараша күні премьерасы болған. Сол премьерасы болғанда Әміре ән айтпады ғой. Негіз Әміре айту керек Төлегеннің рөлін. 1934 жылдың 40-кегінде Қазақстан халық ағарту комиссариатының басқаруымен пластинкаға ән жазу дайындығы басталады. Оған Әміре, Жүсіпбек, Манарбек, Ғарифолла сияқты әншілер шақырылады. Бұл туралы Ахмет Жұбанов былай дейді. Ең артынан бүкшейіп қана жұпыны киімде отырған Әміре басын көтерді. Екі орты бір томпайып, бір қусырылып, алдыңғы отырысынан тікейін кіреп алды да айқайға басты. Әміренің әні нарком Простың аласы кабинетін көтер тастай жаздады. Әміре соңғы әнінің аяғында маңдайдан аққан терімен бірге жұртқа білдірмей ғана көзінен шыққан ызалы жастың моншақ тамшыларын сүртті де ар жағындағы оқиғаның не болатындығында жұмысы болмай кабинеттен жылдам басып шығып кетті. Әміренің одан кейін сахнада ән салмағанын көрген біздер үшін осы бір күн әншінің ой жасағаны сияқты болып көрінеді. Сонда Жүсіпбек Әлібек, Манарбек Ержанов, Ғарифолла Құрманғали бәрін жазған көп адамдар жазған енді. Сонда Әміре тізімде болған алып тастаған Әмірені. Еш адам Әмірені әнші деп ортасына қабылдаған жоқ. Еш мемлекеттік мекеме бұны қазақ өнерінің тұлғасы деп оның қарым-қарекетіне, үй ішіне, бала-шағасына қарасқан жоқ. Айлықсыз, жалақысыз сол Алматының кең көшесінде
Bıla jetkanda ergimnin bosağasında ən aytıp ötküstü. Әмре өзі қатыспаса да, қазақтың тұңғыш операсының сахналануын тағатсыздана күтті. Бірақ оны көру жазбады. Опера қойлардан бір күн бұрын, яғни 1934 жылдың 5-нен 6 қарашаға қараған түні, оның денесі Алматы көшелерінің бірінен табылды. Ауруханаға алып келген ғой. Ауруханаға алып келгенде ол әлі тірі екен. Мына қысықты қараңыз. Бұл туралы нақтылы дәлелдемемен архивтен таптым. Әлі тірі екен. Былайша айтқанда комда жатқан, біраз күндер жатып, содан кейін барып қайтыс болды. Және ауруханада қайтыс болған. Осылайша қайран әнші 46 жасында жұмбақ жағдайда қайтыс болды. Бірақ оның өліміне байланысты іс қозғалмады. Сәкен Сейфуллин әмірінің қайтыс болғанын естігенде жастыққа жатып алып, тебіреніп тұрып тұра қайғыланды. Не деген адамнан айырылыппыз. Мұндай адамнан айырылу деген біз үшін қайғы қасірет қой деп тұрып, тебірентті. Ұлы әнші қайтыс болғалы бері жарты ғасыр өтеді. Әміренің соңында ешқандай мұрасы қалмағандай еді. 1974 жылы Алматы пластинка жазу студиясы Қырғыз Кеңестік Социалистік Республикасының 50 жылдығына арнап, қырғыз музыкасының антологиясын шығаруға кіріседі. Сол кезде студия қызметкері Жарқын Шәкәрім Мәскеудегі қырғыз архивін ақтарып жүргенде, қырғыз Әміре Қашаубаев деген жазу көзіне оттай басылады. Затаевич жазған Әмірені, фонограф қойылған дауысын. Сосын ол киргиз деп жазып қойыпты Затаевич. Сонда қырғыздардың архивіне кетіп қапты ана. Әміренің дауысы елге жеткізілген соң, оны әуелі көз көрген замандастар тыңдап, мәжіліс өткізеді. Сонан енді үлкен адамдар болмай ма? Олар Әміренің Құран бағыштайық десіп, Құранды қайда бағыштаймыз, зираты қайда? Сонан Серке Қожамқұл, Әлкей Марғұлан, Жүсіп Бегелебеков, Сара Есіба, Қапан Бадыров, Әшімбек Бектасов, Сапарғали Бегалин, осы кісілер бәріміз Ташкент көшесінде жерленген Алматыдағы. Соны табуымыз керек енді. Сөйтіп жаңа кісілермен сенесіз бе, сенбейсіз бе, бір аптада іздедік қой Әмірені жатқан жерленген жерін. Сонда Әбілмәжін Сапақов деген Күләш Байсейітованың туысы екен, сол опера театрында істеп жүрген кісі екен, сол кісі тірі 74 жылы. Сол кісі мен Әмірі жерлегеннен кейін ағашқа Әміре деп жазып кеткен едім, сол ағаш іздеймін деп, сол ақыр аяғы сол іздеген ағаш табылды. Араға бір ай салып олар Әміре қабірінің басына құлпытас орнату туралы Қазақстанның жоғарғы үкімет орнына хат жазады. Ұсыныс бір ауыздан мақұлданады. Андрюшенко деген скульптор, сол соған тапсырма берген, ол бір жылда жасады Әміренің биіктігі 7 метр ескерткіш. Ақыр аяғы ол ескерткіш созыла берді, созыла берді, созыла берді. Ол кезде мына ОГПУ КГБ-ның әсері жойылмаған кез. Бәрі секретный 70-ші жылдарда. Көрдіңіз бе? Сонымен ол ескерткіш жоқ болып кетті. 60 жылдан кейін Кенжегүл Сыздықова мен Дмитрий Гусенцов сол екеуі 60.000 рубль шығарды, концерт қойып жүріп тапқан ақшасына. Сонан мына ескерткішті қойды. Әміре Қашаубай атамыздан Жүсіпбек Елебеков үйренсе, сол Елебековтен мен үйрендім. Әрине бұл деген мен өнер жолындағы сол Әміренің немересі іспеттесіміз. Әміре салған жолдарымен әрі қарай осы Әміренің әнін үйретіп, рухын асқақтатып, осы көтере беруге әрқашан дайынбыз. Мына домбыра мен бүктемел айна мұражайдағы аса құнды жәдігерлер. Олай дейтініміз, бұл айнаны әнші Парижге барған сапарында алып келген екен. Ал бұл Әміренің жан серігі болған домбыра. Заманда әншілердің әншісі атанған ғажаптарын иесі Әміре Қашаубайұлы шын мәнінде қалың қазақты ғана емес, шет жұрттықтарды да өнеріне табынтқан тұңғыш әншіміз еді.